Агротехникалық талаптарды сақтап, жермен дұрыс жұмыс жасап, мол өнім ала білетін аграрийлерге ғана субсидия берілуі тиіс. Облыстық әкімдік отырысында аймақ басшысы диқандарға мемлекеттік қолдауды үлестіру тәртібіне өзгеріс енгізу керек деді. Тиісті ұсынысты Құмар Ақсақалов үкіметке жеткізбек ниетте. Жиында орақ науқанына әзірлік барысы да пысықталды. Жауапты маусым облыста тамыздың 15-і күні басталады. Тақырыпты тілшіміз Саят Ермек сабақтасын. Орақ науқаны ресми түрді ағымдағы айдың бел ортасында басталады. Тек кейдиқандар жиым-терім жұмыстарына шілденің соңында кірісіп кетті. Мұндай жағдай облыс тарихында бұрын соңды болмаған. Көп дақыл бұйыл әдеттегіден ертепісті. Жасыратын несі бар, осы маусымда аптапыстық пен қуаңшылық кәсіпкерлерді қыспақ қалды. Десе де аграрлы аймақ астықсыз қалмайды. Бүкіл агротехникалық талаптарына сай көп жұмыстар атқарды. Енді бұны нәтижесінде көріп отырмыз. Мамыр және маусым айында жаңбыр болған жоқ, өздеріңіз білесіндер, екі ай бой. Бірақ ана шілде айында болған жаңбыр жалпы бүгінгі күні ахуалды дұрыстады деп айтуға болады. Бірақ негізгісі ол әрине агротехникалық талаптарына сақталуы. Биылғы егістік коронавирустың бас көтерген кезімен тұспа-тұс келсе де, қатаң карантин алқаптардың көлемін қысқартпады. Сол баяғы 4 миллион 300 мың гектар. Әр тараптандыру да былтырғы деңгейде. 2988,5 мың гектарға дәнді дақылдарды, 927,6 мың гектарға майлы дақылдарды, 347 мың гектарға азықтық дақылдарды, картоп пен көкөніс, тиісінші 32,9 мың гектар және 6,2 мың гектар алқабында жинау жұмыстарды күтіп тұр. Ол олма импортты қысқартпаққа қарақұмық алқаптарының көлемін 25 ал бұршақты күн 30%-ке арттырып пыстек. Тамыздағы күн райы тамылжып, өнімді шашаусы жинауға мұрша беремекен. Синоптиктердің болжамы қуантады. Айдағы орташа температура 17-18 градусты құрауы тиіс. Алғашқы 10 күні керемет ыстық болады демесеңіз, кейін сәл салқындап жаңбыр жауады. Келер айдан да Қазгидромет керемет тосын сый күтпеске болады деп отыр. Ет үйренген сол баяғы солтүстіктің қыркүйегі. Погода будет иметь неустойчивый характер. Күн райы құбылмалы болады. Бұлтты, желді, әрі жаңбырлы күндер мен ашық күндер алмасып отырады. Орташа температура болжам бойынша 11-12 градус. Бұл норма. Ал жауын шашының кей аудандардан нормадан көп түсуі ықтимал. Алдағы орақ науқанында теріскей танаптарына 107,5 мың комбайн шығады. Ал техниканың жүйткіп үшін керекті дизельдік отынның әр литрін диқандар 171 теңгеден сатып алып жатыр. Керекті жанармай қорының 40% бүгінде әзірде есеп берді Бекшенов Мырза. Жақсы, жиын терімді абыроймен өткердік делік, ал бағаның жайы не болмақ? Болжам бойынша биыл бидай тоннасының құны былтырғымен салыстырғанда 38%-ке қымбаттауы тиіс. Зығыр мен рапс бағасы да өседі. Алғашқысының тон Тоннасы 179, соңғысындағы 176 мыңға жетуі тиіс. Здесь очень важно, чтобы социальные условия. Осы орайда агробизнесмендер жұмысшыларының қамын ойлауда естен шығармағандары жөн. Танап басында еңбектеніп жүргендерді ыстық, тамақ пен және транспорт пен қамту мәселесіне жіті назар аударыңыздар. Жалақыны да өсіру керек. Ауыл шаруашылығы саласындағы орташа айлық мөлшері әлі де аз. Осы жылдың 6 айында 11%-ға өсіпті. Жыл соңына дейін 20%-ке жеткізу қажет. Одан қалды, биылға жоспар 2 миллион 300 мың гектар жерге 130 мың тонна минералдық тыңайтқыш сіңіру. Республика бойынша көш басшымыз. Осы орайда өңір әкімі маңызды мәселеге жете тоқталды. Сұранысқа ие сұйық тыңайтқыштарды шетелден сатып алғанды қысқартып, өзімізді шығаруды қолға алу керек біз. Бастама бар. Год назад был один мини-завод. Былтыр өңірде карбамид аммиак қоспасын өндіретін бір ғана шағын зауыт болған еді. Биыл олардың саны 6-ға жетті. Қарқын жақсы, оны сақтауымыз қажет. Тыңайтқыштарды жасауда еш қиындық жоқ. Бағасы да 2,5 есеге арзанырақ. Мысал үшін шетелден әкелінген химикаттардың бір тоннасы 140 мың болса, өзімізде шығарылған өнім 58 мың теңгеден саудаланады. Ал 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні асатасының бағасы. Аграрлық аймақтанан қымбаттамауы тиіс деді әкім. Былтыр жергілікті атқарушы билік өңір наубайханаларын арзан онымен қамтып, әлеуметтік нанның құнын ұстап қалған еді. Бөлкесі 68 теңге. Биылда осы практиканы жалғастыру керек деп салаға жауапты орынбасарына пәрмен берді. Құмар Ақсақалов.
Саят Ремек, муниципалдық телярна.